Астаналық жолаушы жүріп келе жатқан автобустан құлап қалды. Ең сорақысы, қоғамдық көліктің ішіндегі адамдар келіншектің жағдайын көре тұра автобусты тоқтатуға тырыспаған. Осы оқиғадан кейін қоғамдық көліктің жүргізушісі жазаланды. Адамдарды лық толтырып автобустарда тасу қаншалықты заңды? Жүргізушіден бөлек тасымалдаушы да кінәлі ме? Ал автобустан құлап қалған әйелдің жағдайы қалай? Әріптесім біліп көрген еді. Әлеуметтік желіде тараған мына видеода адамлық толы автобусқа жолаушылар кіріп есіктері жабылып жатқанын көруге болады. Қоғамдық көлік жүре бастаған кезде оның есігі қайта ашылып кетіп, бір әйел шалқасынан құлап түскен. Алайда оны байқамаған автобус жүргізуші тоқтамады. Өзге жолаушыларда ештеңе болмағандай тұра бергені желі қолданушылардың ашуын туғызды. Осы жағдайдан кейін полиция оқыс жағдайға жол берген нөмірі 20-шы бағыттағы автобус жүргізушісін жазалағанын айтады. Тасмалдаун ережесін сақтамаған жүргізушіге әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексі 593 бабының 1-ші бөлігі бойынша жолаушыларды тасмалдау қағидаларын сақтамаған үшін 5 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салынды. Жолдың ортасына құлаған әйел зардап шекпеген автобус жүргізушісі жолдың бетіне шығып түскен әйелге қаржылай көмек көрсетіпті. Кейін жолаушы ешқандай шағымы жоқ екенін айтқан, сөйтіп айыппұлмен құтылып отыр. Ал астаналықтар қаладағы қоғамдық көлікпен жүру күннен күнге қорқынышты болып барады дейді. Өйткені күн сайын лық толы автобустарда адамдар бір-бірін таптаудан тайынбайды деп отыр. Енді маршрут арасы 15 минут болу керек қой, 30 минут емес. Әсіресе аяз күні 43 вообще жүрмейді. А енді жарты сағат, 40 сағат тұрғаным ол өте көп. Мне кажется, нужно немного разгрузить все-таки ветки между правым и левым берегом, потому что они более загружены, люди ездят часто на работу. И также, думаю, побольше маршрутов и дороги, естественно, бы увеличила, чтобы пробок не создавалось. Ал заңгерлердің сөзінше ірі мегаполистерде автобус жүргізушілері жолаушыларды шамадан тыс толтырып тасиды. Өйткені тасымалдаушы компаниялар табыс табуды ойлайды. Соның кесірінен қарапайым ережелер сақталмай адам өміріне қауіп төндіреді дейді. Әрбір автобус заводтан шыққан кезде оның ішіне адамдар саны максималды түрде қанша болуы сол техникалық жаңағы паспортында жазылады. Ол автобустың ішіне лық толы адамдарды тасымалдау әрине ол дұрыс емес. Себебі лық толы адамдар автобуста тұрса, олардың ішінде біреудің жүрегі қысылуы мүмкін, немесе кішкентай бала үлкендердің арасында қысылып жаңағы шыға алмай қалуы мүмкін. Қарапайым ережелердің сақталуын жергілікті билік өкілдері де қадағаламайды, өткені ол үшін қоғамдық көлік санын көбейту керек дейді мамандар. Руслан Жасұланұлы, Гүлім Төлеу, Нұркен Тоқморзин, Информбюро, Астана. Конституциямызда мемлекеттің ең қымбат құндылығы адам делінгенімен бүгінде сол адам өмірімен қауіпсіздігі ойыншық болып қалған сияқты. Әлсізге болысу, құлаған адамға қол үшін беру адами міндетіміз еді. Бірақ әйелдің жүріп бара жатқан автобустан құлаған көрген өзге жолаушылар жүргізушіге бір ауыз тоқта деп айта алмағаны өкінішті әрине.